Некеге тұру жігіт пен қыздың өзара ерікті келісім арқылы жасалады. Күш көрсетіп алдап, құрықтық қиылған неке жарамсыз болып танылады. Ал некелері қиылған жұбайлардың заң алдында белгілі бір құқықтары мен міндеттері болады. Бастысы ерлі-зайыптылар отбасылық құпияларын сақтауға құқылы. Ал неке қию кезінде қыз бала тегін ауыстырмау не ауыстыру керек екенін өзі шешеді. Алайда көп жағдайда неке шарты бойынша жұбайлардың құқығы тең. Отбасылық өмірде ең алдымен егер мүлікке келсек, мүлік тең жартысы әрқайсысына тиесілі. Ол тек қана немесе әйелдің немесе еркектің атында болса да, мүлік, ол екеуінде тиесілі, яғни жартысы әйелге, жартысы еркекке тиесілі. Отбасының ішінде, мысалы, дау, зорлық-зомбылық болса, сол күш қолданған жақ әрине айыпты болып тұр. Ер адам мал табар, әйелдің орны ошақ қасы, түтіннің түзу шығуын қадағалайды. Бұл туралы еш жерде жазылмаса да, отбасының керегесі кең, іргесі берік болуы үшін ертеден қалыптасқан қағида. Заңгерлер де ерлі-зайыптылардың жанұя алдындағы міндеттері барын жоққа шығармайды. Отбасы құруға жауапты қару керек. Өйткені оның артында тұрмыс құру кезінде, өмір сүру кезінде отбасының ішінде неше түрлі жағдай болу мүмкін. Сонда әйел мысалы алдын ала неке құрмай тұрып, қандай жағдай болады, мысалы қандай қайда тұрады, немесе қандай табыстар болады, өмір сүретін баланың енді дамып дұрыс өсуіне қандай жағдай болады. Осының бәрін алдын ала ойластырса, жақсы болар еді деп ойлаймын. Халықаралық тәжірибеде әлсіз топ деп есептелетін әйел мен балалар құқығы көп қорғалады. Ал отбасын құрып, ұрпақ көбейту қасиетті де ардақты іс. Сондықтан көтерген шаңырақтарын шайқалтпай, оны сақтап қалу ер мен әйелге бірдей ортақ міндет.